Армысыздар, жет орнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алматыда күзгі ауыл шаруашылық жәрменкесі басталды. Алғаш болып оңтүстік Астанаға Алматы облысының шаруалары келді. Онда Жетісу өңірінің 10 ауданы мен Текелі қаласынан 50-ден астам тауар түрі жеткізіліп, нарық бағасынан 15-20%-ға арзан саудаланды. Тілші айтып берсін. Алматыдағы жәрменкеге фермерлер ауыл шаруашылық өнімдерін молынан әкеліпті. Жалпы салмағы 200 тоннадан асатын 210 миллион теңгенің тауарын саудалады. Оның 15 тоннасы ет өнімдері болса, басым бөлігі жеміс-жидек пен көгеніс. Өйткені оңтүстік астаналықтардың сұранысы да сол болды. Алматы қаласының тұрғындары ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтамасыз ету және осы өнімдердің бағаларын көтеруіне жол бермеу мақсатында біз осы бүгін Алматы қаласына келіп, аудандарды ұйымдастырып, жәрмеңке өткізіп жатырмыз, ауыл шаруашылық жәрмеңке. Жақында біз Астанаға барып келдік. Алматы қаласында бізде жақын Алматыға орналасқан аудандарды орындары бар Алматы аудандарында. Әр Әуезовский район болса, например, басқа аудандар болса, әр аудан бекітілген. Солар апта сайын суббота күні өткізеді жәрмеңке өткізеді постоянно. Ауыл шаруашылық өнімдерінің сапасы мен бағасы тұрғындар көңілінен шықты. Өйткені кейбір тауарлардың құны әдеттегі базардан әлде қайда арзанырақ. Тіпті өнім кеше ғана бау-бақшадан жиналып алған. Сонысына риза. Жәрменке саудасын қыздырған халық қажетті тауарларды қап-қабымен сатып алып, түс болмай сөрелерді босатып жатты. Мен бүгін азанмен осында жәрменке өтетінін естіп келдім. Себебі мұнда таза табиғи өнімдер сатылады. Қазір бір айға жететін керекті азық түліктерді сатып аламын. Мысалы, мына тауық еттері базарда 800 теңге болса, мұнда 400 теңге. Шаруашылығымыздың тауарларын бәріне келіп отырмыз. Жәрменкенің осы пайдасы базар нарқынан 50% төмен. Базар поляның бәрін жинадық. Осы әкелді, картошкелерді әкелді, 75 теңгені базар бақасынан арзан. Сауда жарайды болып жатыр. Елдер келіп жатыр, қуанып жатыр, алып жатыр елдер. Ат артып әкелген бар тауарын тез арада өткізіп, табыс тапқан сатушылар дән риза. Ал арзан бағамен азық түлік өнімдерін алып, қысқа қам жасаған ағайын тіптен қуанышты. Осындай жәрменкелер жиі болып тұрса деп, тілектерін де жасырмады. Ботагөз Бейсенбай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Жемқорлық пен күрес белсенді жүргізіледі. Осыған байланысты 2020 жылға қарай мемлекетті қызмет көрсету ең кемі 99% электронды түрге өтуі тиіс. Ол үшін мемлекетті қызмет көрсету туралы заңды жаңартуға жеттеді елбасы өзінің кезекті жолдауында. Мемлекет басшысының бұл тапсырмасын өңірдегі мемлекеттік қызмет істері департаменті басшысы Жетісу мемлекеттік университетінің педагогтары мен студенттеріне берген дәрісінде жан-жақты түсіндірді. Серікбай Нұрғисаевтың айтуынша, кездесуге қатысқан жастардың бірқатары кейін мемлекеттік қызметке барады. Сондықтан олар жоғары оқу орны қабырғасында жүріп-ақ президент жүктеген міндеттермен жаңа бастамаларды жақсы білуі керек. Айта кетейік, Жетісу мемлекеттік университетінде жас мемлекеттік қызметшілер мектебі бар. Оның алғашқы түлектері қазір аудан мен ауылдардың басқармаларында еңбек етіп жүр. Біз осы университеттің ішінен саналы ұрпақ деген үлкен офис ашып жатырмыз. Ол енді Қазақстандағы екінші офис болады. Алматы облысының 3 жоғарғы оқу орнын және 74 колледждерді біріктіріп, іс-шара қолданатын орталық болады. Жалпы мемлекеттік қызметтер ішінде қандай іс-шаралар қолданып жатыр? Болашақ мемлекеттік қызметшілер және осы болашақ мемлекеттік қызметшілерді жоғарғы оқу орындарында оқытып жатқан ұстаздар біздің іс-қимылдарымызды, шараларымызды, істеп жатқан жұмыстарды жақсы білу керек және сол бойынша хабардар болу керек. Қарасай ауданында мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде алғашқы балабақша ашылды. 150 орындық нысан Қаскелең қаласындағы Қарлығаш ықшам ауданында орналасқан. Толықтырып тілші тарқатсын. Жаңа шағын ауданның су жаңа бөбек жайы осы екі қабатты еңселі ғимарат. Ауласы абаттандырылып, айнала ойын алаңдары жасалған. Қолданысқа берілуіне орай безендіріліп, салтанатта шара ұйымдастырылды. Оған аудан әкімі Жандарбек Талабаев, еңбегері ұлағатты ұстаз Аягүл Миразова сынды қонақтар қатысты. Мектепке дейінгі тәрбие ошағының балдырғандары мен қызметкерлеріне ізгі тілектерін арнады.
Қазір ауданда 71 балабақша бар, оның 10-ы мемлекеттік, қалғаны жекеменшік. Соңғы жылдары елбасы міндеттеген мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде бөбекжай салу жанданды. Бұл іске жергілікті кәсіпкерлер қолдап, үлес қосып жатыр. Соның бірі Ерғали Мирасов. Общий сметный стоимость 365 миллион теңге құрады. Оборудованием бірге. Осы бір жарым жылда салынды. Государство частное партнерство. Ішінде мінекей пожарная сигнализация, да, видеонаблюдение, да, 28 камера орнатылған. Балалардың жаңағы тамақ ішетін жерінде, ұйықтайтын жерінде, ойнайтын жерінде бәрі камерамен қамталған. Ата-аналары сотовый телефоннан көре алады. Мұнда балалардың еркін ойнап, жетілуіне бар жағдай жасалған. Бөлмелер қажетті жиһазбен, заманауи құралдармен жабдықталған. Бар жерге бейне бақылау камералары ілініп, санитарлық нормалар ескерілген. Тіпті мұндағы ойыншықтар да экологиялық таза, арнайы тапсырыспен жасалған. Кең әрі жарық нысанға балалар тұрмақ, ата-аналар да риза. Қуанышымызда шек жоқ. Көптен күткен балабақшамыз ашылып отыр. Бізге өте жақын болғаннан кейін балаларымызды осы балабақшаға алып келдім. Екі немерем осы балабақшаға барады. Бөбекжайдың ашылуымен 36 адам тұрақты жұмысқа тұрды. Жалпы бүгінде ауданда балабақшамен қамту 91%. 8008 бала кезекте тұр. Оған 3-пен 6 жас аралығындағы 35,5 мыңнан аса ұл қызды қосыңыз. Демек, мегаполис іргесіндегі еңселі аймаққа әлі де балабақшаға жет. Жайзира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Қарттар күніне орай Ескелді ауданы Қоңыр ауылында арнайы 10 күндік шаралар жоспары бекітілген. Соның аясында қазыналы қариялармен кездесулер, зейнеткерлерге қолғабыс етіп, ауласын ретке келтіру сынды шаруалар атқарылған. Бұл жұмыстарға ауыл әкімдігінің ұйытқы болуымен шаруа қожалық жетекшілерімен жергілікті жастар тартылған. Ізгілікті істің қорытындысы ретінде елді мекенде қарттар масыл қазынаматты концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Онда аудандық мәдениет үйінің өнерпаздары келіп, әсем әуезді әндерді шырқады. Әсіресе көпшілікке ретро әндер ерекше әсер етті. Жүрек қылын шертетін өлмес туындылар орындалғанда үлкендер жағы қосыла шырқады. Тіпті ортаға шығып би биледі. Жастық шақтарын еске алды. Жыл сайын өткізілетін мерекелік кеште ізгі тілектер айтылып, көнекөз қариялар ақ батасын берді. Жан дүниеміз жадырап, бір жасарып қалдық деп риза болып тарқасты. Әдемі демалдық. Енді жылда осы қарттарымыз бәріміз осы төрт көзіміз түгел болып, осы балалармен кездесе берейік. Жылда-жылда осы қарттарын үйде өстіп жақсы атап өте берейік. Бұдан да тыс өткізіліп жатқан іс-шаралар бар. Бізде мына мүгедек қарттар, аз қамтылған отбасылар, соларға ұжымдардың атынан көмектер беріліп жатыр. Алдағы жылдарда осы қожалықтары бар, ұжымдары бар қатысып, алдағы уақытта да өте тамаша өткіземіз деген жоспарымыз бар. Еліміздегі екінші деңгейлі банктер ақылы да жетім балаларға жақсылық жасауға болады. Ол үшін әуелі балалар үйіне барасыз, бір баланы таңдап аласыз. Содан кейін соның атынан есепшот ашып, қалаған қаражатыңызды саласыз. Ол қаржыны әлгі балдырған кәмелеттік жасқа толған кезде ала алады. 2008 жылы Алматы облысында бірнеше кәсіпкер осындай қарындылық жобасын бастаған. Алайда соның біреуі істі соңына дейін жеткізді. Талдықорғандық кәсіпкер Рустам Хакимов бүгін банкте жинаған қаражатын ақы иесі, яғни жетімдер үйінен шыққан жеткіншекке тапсырды. Шамил Гемадеев Үштөбе қаласындағы балалар үйінде тәрбиеленген. Осыдан 10 жыл бұрын өз атынан банкте есепшот ашылғанын біледі. Сол есепшотқа ақша аударып отырған кәсіпкер Рустам Хахимовты жақсы таниды. Кәсіпкер балалар үйіне жиі келіп, Шамилге сыйлықтар беріп, одай көңілін аулап тұрған. Ал бертінде балалар үйі тарап кеткен соң екеуінің қарып қатынасы үзілген. Бірақ кәсіпкер қаражат аударуды тоқтатпайды. Биыл Шамилдің 18-ге толуына орай іздеп тауып, жинақтағы қаражатты қолына тапсырды. 10 лет тому назад жетім балаларға арналған жинақ бағдарламасын ашқан кезде кәсіпкерлерге ұсыныс жасадық. 5-6 кәсіпкер ғана қатысты. Алайда кейбір кәсіпкерлер сақтандыру компаниясының шартын бұзып, соңына дейін жеткізе алмады. Біздің мақсатымыз жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға қолдау білдіру. Яғни сақтандыру компаниясына кәсіпкерлерді тартып, қайырымдылық шарасын ұйымдастыру. 18 жастағы Шамил Гемадеев қазір Талдықорған қаласында тұрады. Мектепті бітірген соң аспаздың оқуына түсіп, сол бойынша білім алып жатыр. Қазіргі таңда оның есепшотында шамамен 600 мың теңге бар. Бұл қаржының бір бөлігі оқуға жұмсап, қалғанын баспана сатып алуға жинамақ. Мен шотыма сонда ақшасын ашқан білмеппін.
Бірақ енді бер жағындағынан білдім. Енді ол ақшаның келешегін болашағын жақсы дамытам деп ойлаймын енді. Кішкентай суммадан да суммаға не орлым болашаққа бизнес не сондай-сондай ашам деп ойлаймын. Бәріне де пайдалы. Өзім сияқты ескі домда болған балаларға да жаратам деп ойлаймын. Осы кішкентай суммадан үлкен суммаға ауыстырып. Кәсіпкер Рустам Хахимовты банк басшылары алғыс хатпен марапаттап, сый сияпат жасады. Осылайша 10 жыл бұрын басталған игі бастама бүгін аяқталды. Өкініштісі, бастапқыда ықылас танытқан 5-6 кәсіпкердің біреуі ғана уәдесінде тұрды. Қалғаны жетімдерге деп жинаған қаражатын қайтарып алыпты. Елдина Сәрсенбаева, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда отандық су жаңа қаржыгер шығу ойыны фильмінің көрсетілімі өтті. Бұл Қазақстандағы қаржы саласы мен қор нарығының қым-қуы тіршілігі суреттелген алғашқы кинокартина. Туындыдағы негізгі көріністер Алматы қаласы мен Алматы облысында түсірілген. Фильмде Руслан мен Тайыр есімді жас жігіттердің бай болу жолындағы түрлі қиындықтары көрініс тапқан. Кейіпкерлердің бірі өз ісінің білгірі, ақшадан ақша жасаудың жолдарын жетік меңгерген. Биржа әлемінің қырсырына қанық ол, досын да осы іске тартады. Ақша жүрген жерде адалдықтың ауылы алыс қалатыны, достық пен махаббаттың нағыз сыналатыны белгілі. Кинода осы мәселелер көтеріліп, өмірдің шындығы ашық көрсетіледі. Кинотуындың режиссері Елена Лисасина, продюсері Анар Жүнісова. Шығармашылық топ жетісулық журналистермен жүздесіп, түсірілім кезіндегі қызықтар мен қиындықтарды айтып берді. Жалпы оқиға желісі шынайы өмірден алынған. Фильм сценарийі Дмитрий Богомолов жазған. Жобаның бас продюсері Ербол Байғанин. Ал басты рөлді Шыңғыс Қапин мен Асылхан Төлепов сомдайды. Тарихи кинолар арқылы танылған актер Асылхан үшін қаржыгер болу оңайға түспеген. Фильм орыс тілінде түсірілгендіктен біраз тіл сындыруға тура келіпті. Тіпті Қапшағайда таспаланған бір көріністе суға батып кете жаздаған. Фильмнің ең бір қиын тұсы мен суға батып кеткен жерім болды. Бізде администрацияның бір жігіті бар. Ержан деген сол жігіт келіп мен құтқарды. Сонда қиыншылықтар болды. Және енді мен қазақты ортада өскесін, қазақ жерінде өскесін, қазақи ауылдан шыққан бала боласын, менің тілім қазақша болады. Орысша сөйлесем де үнім қазақша шығып тұрады. Қанша не болсын акцент деген болады, кейде мияқ кезін ағымып кетіп жатасың. Сол сияқты тіл жағынан кішкен қиындау болды. Енді аласа жалпы рөл жағынан бұл жігіттің ұқсас тұстары да бар Русланның. Бірақ бір ұқсамайтын жері бар. Мен ол сияқты ақшаға қатты қонық адам емеспін. Қасиетті Қаратал өңірінің 90 жылдық торқалы той аясында мерекелік шара бүгін Жаңаталап ауылында жалғасты. Жиылған жұртшылықтың ұлттық спорт түрлері мен сәйгүліктер бәсекесін тамашалады. Әулиелер мекеніндегі дүбірлі дода жайлы әріптесім Кәмшат Мұхамеджан айтып берсін. Шашасына шаң жұқтырмайтын жүйрік ат, епті шабандоз. Бүгінгі доданың келісті кейіпкерлері. Қаратал жеріндегі сәйгүліктер бәсекесіне еліміздің түкпір-түкпірінен 100-ден аса тұлпар келді. Осылайша торқалы тойды дүбірге бөледі. Атбаптап жүйрік жаратып, бәйгеге қосқан елдің ұрпағы бұл күні тегіс жиналды. Ұлттық ат спортын ұлықтаған бұл жарыста алдымен жарыс жолына құнандар шықты. 11 шақырымдық сайыста Қарасай ауданының сәйгүлігі жеңімпаз атанды. Топ және аламан бәйгеде де бас жүлде қарасайлықтарға бұйырды. Елдің делебесін қоздырған 25 шақырымдық бәйгеде 30 сәйгүлік бақ сынап, онда Әлинұр Назарбаевтың Қаратал атты жүйрігі мәре сызығын бірінші боп кесіп өтті. Осы 12 жасым айтын, 3 машина өттім, осы деген жетістіктім, осы машина көп деген сыйлықтар өттім, Астана, Павлодар, Көкшетау, Ақтау, сол жақ жерлерге бардым. Бүгін сайыста соң айналымға өткен кезде анаттың артына сап-сап келдім ба, 500-кіді жіберіп едім, атым алдыға осы шықты. 90 жылдық тойға орай ұйымдастырылған ат жарысы тартысты өтті. Бағы мен бабы қатар шапқан тұлпар иелері тойға тігілген қос көлікті қанжығалады. Ал жүлделі орынға ие болған өзге қатысушылар қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Кәмшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.